Атырауда тәуелсіздік мерейтойына арналған түйе палуан сайысы өтті. Атырау облысының әкімі Махамбет Досмұхамбетов Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында қазақ күресінен ересектер арасында ұйымдастырылған түйе палуан сайысын көріп жеңімпаздарын марапаттады. Сайысқа өңірдің ауыр салмақтағы 20-ға жуық палуаны қатысып бақтарын сынады. Іс-шара Қазақстан спорттық ұлт жобасы шеңберінде Бәйтерек спорт клубының жүлдесіне арналған. Іс-шараға Атырау облысында қазақ күресінің негізін қалаушы Қазақстан Республикасының еңбегі сіңген жаттықтырушы Мәлік Сүлейменов, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы жүлдесіне арналған қазақ күресінен Қазақстан Барысы республикалық турнирінің алғашқы жеңімпазы Ұлан Рысқұл арнайы келіп қатысты. Сондай-ақ аталған палуандар кездесуінде Атырау облысында қазақ күресінің негізін қалаушы Қазақстан Республикасының еңбегі сіңген жаттықтырушы Мәлік Сүлейменовті Қазақстан Республикасының қазақ күресі федерациясының қазақ күресін дамытуға қосқан үлесі үшін төсбелгісімен марапаттады. Сайыс нәтижесінде атыраулық Абылай Амандық бірінші орынды, қызыл қоғалық Руслан Ізғалиев екінші орынды, Шынболат Қасанов үшінші орынды иеленді. Тәуелсіздігіміздің арқасында ұлттық спорт түрлері де жанданды. Оған әрқайсыңыз өлшеусіз үлес қосудасыздар. Ғасырлар бойы келе жатқан өнерді дамыту мен қолдау жастарымызға да үлкен рух береді. Олардың намысын жанып, нағыз ер азамат болып қалыптасына оң ықпал етеді. Облысымызда спортқа айрықша көңіл бөлініп келеді. Жыл санап спорттық клубтар мен ірі кешендер саны артуда. Бүгін түйе палуан сайысына қатысып бақ сынаған азаматтардың барлығына алғысымды білдіремін. Ең бастысы аламанға қатысу. Барлығыңыздың алдағы додаларда топ жаруларыңызды тілеймін. Еліміз көркейіп, жұртымыз өркендей берсін.